Республика күніне орай Жамбыл ауданында Қос Қуаныш, Жаңаөткел ауылында кіші футбол алаңы пайдалануға берілсе, Қостөбе ауылында медициналық пункт ел игілігіне берілді. Жаңаөткел ауылының тұрғындары асыға өткен кіші футбол алаңы қолданысқа берілді. Алаңды соғуға аудандық бюджеттен 11 миллион теңге бөлінген. Ашылып жатқан нысандарыңыз құтты болсын. Республика күні қарсаңында Жаңаөткел ауылына бұл үлкен сый деп ойлаймын. Осында енді жас спортсмендер осы әлемге танылатын спортшы болып шыға берсін. Сонымен қатар республика күніне орай Жамбыл ауылдық округіне қарасты Қоңыртөбе медициналық пункті ел игілігіне берілді. Бой көтерген жаңа нысан ауылдағы 225 тұрғынға қызмет етеді. Тұрғындардың қуанышын бөлісуге келген аудан әкімінің орынбасары Мақпал Досымбекова, Жамбыл облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысының орынбасары Ерік Телебекұлы аймақтағы медицина саласының дамуына ерекше тоқталып, тұрғындарды қуанышты сәтімен құттықтады. Барлық ауыл азаматтарына өте үлкен жеңілдік болды, себебі өздеріңіз білесіздер, даже анализға барудың орнына осы жерде істеуге болады көбісін. Сондықтан бұл үлкен жетістік деп ойлаймын. Және мынау сіздердің әкімшіліктеріңізге және мынау мергерге барлығына рахмет айтқым келеді. Мынау ауылдық медпункт ашылуы құтты болсын. Денсаулық сақтау нысаны заман талабын ескере отырып бой көтерген, бір мезетте 5 келушіні бірден қабылдай алады. Мұнда сапалы қызмет көрсету үшін арнайы жабдықтар, тиісті құрал-саймандармен толық қамтылған. Айта кетейік, тұрғындар осы күнге дейін ескі ғимаратта қолданып келген. Жобалық құны 136 миллион 422 мың теңгені құрайды. Айша Жақсыберген, Мейіржан Ерболат, 24 Ньюс.